Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодарымада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жаңа депутаттық корпус, жаңа мақсат міндеттер. Ел президенті 7-ші шақырымдағы парламенттің бірінші сессиясына қатысты. Жаңа мәслихат депутаттары жаңа бағдарлама бекітті. 2021-2025 жылға дейінгі Алматы облысының аумақтарын дамыту бағдарламасы қабылданды. Кадрлік ауыс-түйіс. Облыстық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары тағайындалды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 7-ші шақырылған парламенттің бірінші сессиясына қатысты. Жаңа мандат алған депутаттарды құттықтап, жаңарған депутаттық корпусқа жаңа міндеттер жүктеді. Халық сенімін абыроймен атқаруына сенім білдірді. Өткен сайлау саяси бәсекені арттыруға оң ықпал етті. Еліміздегі көп партиялықты дамытуға және парламентаризмді нығайтуда едәуір серпін берді, деді президент. Күнтізбелік жаңа жылмен бірге парламенттің 7-ші шақырылымына жаңа депутаттар келді. Бұрынғы құрамның 70% өзгерген. Белгілі саясаттанушылар, қоғам белсенділері, жастар бар. Президент халық қалаулыларының абыроймен жұмыс істегенін қалайды, сенім артады. Біз ұлттың жасампаздық әлеуетін пайдаланған жағдайда ғана алға басып, табысқа жете аламыз. Реформаларды сапалы заңдар арқылы жүргізу ұзақ мерзімді жетістікке жетудің басты шарты. Мен жаңарған депутаттық корпус өзіне жүктілген бұл міндеттерді абыроймен атқарады деп сенемін. Парламент және мәслихат депутаттарын сайлаудан кейін конституцияға сәйкес мәжіліске 3 партия, ал қалалық мәслихаттарға 5 саяси партия өз кандидаттарын тағайындады. Себебі Нұр Отан, Ақ жол және Қазақстанның халық партиясы 7%-дан жоғары дауыс жинаған. Енді тепе-теңдік сақталу үшін мемлекет басшысы саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5%-ға дейін төмендетуді ұсынды. Саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5%-ға төмендетуіміз керек. Осындай шешімді қабылдайтын уақыт келді. Өткені аталған норма заң жүзінде тіркелген партияларды алдағы сайлауларға қатысуға ынталандырады. Білімді, білікті азаматтарды бар. Солар парламенттің биік мінберінен айтылуға тиіс көптеген өзекті мәселелерді дер кезінде әрі орынды көтеріп жүр. Осындай партиялардың өкілдері парламентке өтсе, ондағы пікір таласты қыздыра түсер еді. Азаматтардың таңдау еркіндігі маңызды. Әлемдік тәжірибеде азаматтың сайлауға келіспейтінін немесе үміткерлердің бәріне қарсы екенін заңды түрде қабылдайды. Енді Қазақстанда да бәріне қарсы дауыс беру және балама пікір ұғымы енгізіледі. Шын мәнінде баламалы пікір және бәріне қарсы дауыс беру ұғымы біз үшін де қалыпты нәрсе болуға тиіс. Сондықтан барлық деңгейдегі сайлау бюллетендеріне бәріне қарсымын деген жазу енгізген жөн. Жергілікті өзін өзі басқару жүйесін ең төменнен бастап нығайту қажет. Сондықтан мемлекет басшысы ауыл әкімдерінен кейін аудан әкімдерінің сайланатынын айтты. Жаңа стандарттарға сәйкес 3500 ауыл жаңғыртылып, оған апаратын күре жолдар мен республикалық маңызы бар жолдар 100% жөнделеді. Босансуға болмайды. Жылдың басында сайлау өткізу арқылы қиындықтармен күресіп ғана қоймай, жаңғыруға жол ашып, жаңа серпінге ие болдық. Осы қарқынды сақтап, бағдарымыздан жаңылмау өте маңызды. Сондықтан тәуелсіздіктің 30 жылдығында кешенді реформалар жүргізілетін болады. Азизқызы, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Нұрлан Нығматулин парламент мәжілісінің спикері болып қайта сайланды. Спикердің кандидатурасын парламент мәжілісінің жалпы отырысында депутаттар жасырын дауыс беру арқылы сайлады. Кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясы фракциясының отырысында парламент мәжілісіндегі партия фракциясының жетекшісі қызметіне Нұрлан Нығматулиннің кандидатурасын ұсынған болатын. Фракция депутаттары елбасының ұсынысын бірауыздан қолдады. Нұрлан Нығматулин қалада да, министрлікте де, облыста да, партияда да, әкімшілікте де, басшы қызметтерде болып, олардың қай-қайсында өмірдің үлкен сынағынан өтті. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сынына шыдас берген,
қазақша айтқанда от пен судан өткен тұлға. Нұрлан Нығматулиннің мәжіліс төрағасы ретіндегі қызметте танытқан талапшылдығын, іскерлігін, жауаптылығын біз 6-шы шақырылым кезінде өз көзімізбен көріп, күн сайын дерлік куә болып жүрдік. Мемлекет басшысының үндеуінен кейін 7-ші сессиясының жаңа депутаттары конституцияның алдында және әріптестерінің алдында ант берді. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Апсеметова Алия Маратқызы. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Парламент мәжілісіне 107 депутат тіркелді. Нұр Отан партиясынан 76 депутат, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясынан 12, Қазақстан халық партиясынан 10 депутат, Қазақстан халқы ассамблеясынан сайланған 9 депутат бар. Асқар Мамин Қазақстан республикасының премьер-министрі қызметіне қайта тағайындалды. Бүгінгі 7-ші шақырылған парламент мәжілісінің отырысына қатысқан президент үкімет жетекшілігіне бұған дейін осы қызметті атқарып келген Асқар Ұзақбайұлының кандидатурасын ұсынды. Дауыс беруге төменгі палатаның 99 депутаты қатысты, соның 78-і мемлекет басшысының ұсынысын қолдаған. Бүгін Алматы облыстық мәслихатының 7-ші шақырылымының 1-ші сессиясы да өтті. Жаңа депутаттық құрамды аймақ әкімі Амандық Баталов құттықтады. Ел қалаулылары мақұлдауына мәслихаттың жаңа хатшысының кандидатурасын ұсынды. Басты сессияда 2021-2025 жылдарға арналған Алматы облысының аумақтарын дамыту бағдарламасы бекітілді. Гүлжанат Мақұлжанованы тыңдалық. 7-ші шақырылым 45 депутат куәліктерімен белгілерін енді алған беті. Белгілілер беделділер, жауапкершілік жүгі ауыр, ел аманатын арқалай жетті. Алғашқы сессиялары бұл. Жаңа депутаттық корпус, жаңа хатшы керек. Амандық Баталов жаңа кандидатура ұсынды. Бұл жұмыс өте жауапты, орталай отырыстарда мен ақылдасып, кеше Нұр Отан фракциясында біздің депутаттармен кездескенде де осындай шешімге келіп, сіздерге алдарыңызға ұсынып отырған кандидатурам Жүргенбаев Жанболат Әкебайұлы. Жанболат Жүргенбаев Кегеннің тумасы, 60 жаста, Қазақ политехникалық институтының Қонаев атындағы гуманитарлық университетінің түлегі, жалпы еңбек өтілі 44 жыл. Ауыл шаруашылық, бизнес құрылымдарда және мемлекеттік қызметте түрлі лауазымдарда болған. 2019 жылдың 90-нан Алматы облыстық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары тын депутаттар бір ауыздан мақұлдады. Сіздер маған өте жоғары сенім артып осы лауазымға сайлап атқандарыңызға мыңда бір алғыс. Өз басымнан айтарым, осы сенімдеріңізді ақтап, бар жігерімді, бар өзімнің өмірлік тәжірибемді осы еліміздің, жеріміздің, Жетісу жерінің осы мына бізге бірге істеп атқан әріптестеріммен қатарында адал қызмет істеймін деп уәде беремін. Мәслихатта 6 тұрақты комиссия бар, 25 түрлі саланы қамтиды, төрағалары сайланды. Асқар Сүлейменов, Рима Салықова, Дамир Дигай, Берік Тыншбаев, Бағдаулет Үстеніп пен Мұрат Әубәкіріптер. Әр комиссияға 7-8-ден мүше де енді. Бұған қоса сессияда 37 депутаттан тұратын Нұр Отан партиясының фракциясы тіркелді. Қарсы, қалшы. Жаңалығы, жаңа шақырылым, жаңа бағдарлама бекітті.
әкімдікте жарады. Назарларына Алматы облысы аумақтарын дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған бағдарламасын ұсынып үлгерді. Халықтың сұранысына орай Нұр Отанның сайлау алды бағдарламасына сай. Үш бағыты бар: аймақ экономикасын өсіру, өмір сүру үшін қолайлы және қауіпсіз аймақ құру және өмір сүрудің жаңа сапасын қамтамасыз ету. 16 мақсат, 25 нысаналы индикаторы бар. Биік межелер, өршіл мақсат міндеттер. 2025 жылға дейін жалпы өңірлік өнімді 5 триллион теңгеге жеткізу. Бүгінге ол 3 миллиард 343 миллион теңгеден асқан. Өнеркәсіп өндірісі негізгі саласы бұл қайта өңдеу. Қайта өңдеу бойынша бізде 600 миллиардтан астам инвестиция салынып, 4,5 мың жаңа жұмыс орны құрылатын жобалар іске асырылатын болады. Оның трансұлттық компаниялардың жобалары бар. Бұл жаңағы Жетісу Қой, Тайсон, Жетісу Вольфрамы деген сияқты үлкен-үлкен трансұлттық компаниялардың жобалары іске асырылатын болады. Соның нәтижесінде біздің қайта өңдеудегі еңбек өнімділігі жылына кемінде 6% өсу керек. Өндірістегі көлемі 85% төмен болмау керек. Ауыл шаруашылығында басымды дақылдар егістігінің көлемі ұлғайтылады. Қант қызылшасының алаңы 20 мың гектарға дейін, жүгері 90 мың гектарға дейін, бақтар 29 мың гектарға дейін. 30 аткорм площадка құрылады, 22 сүт тауарлы фермалар құру. Соның бәрі енді жалпы 1-3 есеге өсу беріледі. Сонда жалпы 25 жылы 1 триллион 300 миллиардқа дейін көтеріледі объем. Еңбек өнімділігі 2,5 есе өседі. Производительный труда на одного работника в сельском хозяйстве достигнет 6 миллионов тенге. Алматы облысы адымдап дамыйды бұйыртса, 2020 жылғы жетістіктер алғы шарт. Өнеркәсіпте көрсеткіш 1 триллион тенгеден асты. Ауыл шаруашылығында жете қабыл. Жылма-жыл өсім 50 миллиард тенге. Президент 2025 жылға дейін шағын және орта бизнес бойынша ішкі жалпы өнімді 35%-ға жеткізуді тапсырған. Алматы облысында қазірдің өзінде 33,2%. Демек, әлеуметін көтере түсуге толық негіз бар. Қуана отырыңыздар. 2025 жылға дейін аймақта 5-те 4 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Ауыз сумен қамту 100, газбен қамту 76%-ға жеткізіледі. Алдағы 5 жылда кем дегенде 80 мектеп жоспарлап отырмыз. 34 мың балаға арналған. Денсаулық саласында 62 жаңа жобалар іске асырылады. Оның ішінде жаңағы орталық ауруханалар бар, емханалар, дәрігерлік амбулаторлар деген сияқты. Медицина саласындағы тозығы жеткен объектілер бізде қазір 56% болса, біз оны 30%-ға дейін төмендетеміз деп отырмыз. Сонымен қатар ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша мына өңірлік стандарттарға сәйкес келетін ауылдардың санын біз қазіргі 50%-дан 90%-ға дейін жеткіземіз. Кешегі күннен алысы ертеңгі күннен жақыны жоқ деген депутаттар жаңа бағдарламаны қуана бекітті. Оның орындалысына 3,5 триллион теңге қарастырылып отыр. Бағдарламаның толық мазмұны таяуда облыстық газеттерде жарияланады. Әкім тапсырмасы. Ал өзі 6-шы шақырылым депутаттарына алғыс айтты, белсенділерін марапаттады. 7-ші шақырылымға өткендерді құттықтады. Сайлауда жесуліктар бірлік пен ауызбіршіліктің жоғары деңгейін көрсетіп, Нұр Отан партиясына саяси көз басшы ретінде сенім білдірді. Азаматтық белсенділік танытқаны үшін облыс халқына шынайы алғысымды айтам. Және депутаттық корпусты құттықтаймын. Сіздердің әр қайсыларыңыз өңірдің дамуына және жетісулықтардың өмір сүру сапасын көтеруге өз үлесін қосады деп сенемін. Тоғытері сайлау жетісулықтардың саяси белсенділігін айғақтады. Дауыс беру 73,5%-ды құрады. Мәжіліс өз алдына мәслихаттарға аймақта 360 мандат берілді. Оның 304-і Нұр Отанға, 32-сі ауылға, 15-і Қазақстанның халық партиясына, 7-і Ақжолға, 2-і Адалға тиді. 30%-ы жастар мен әйелдер. 7-ші шақырылымдағы мәжіліс пен мәслихат депутаттарының қатарына өзге партиялардың енгені қуантады. Мен өзім Қазақстан халық партиясы атынан Алматы облыстық мәслихат депутатына сайланып отырмын. Осы уақытқа дейін мен бақ саласында жұмыс істеп келе жатырмын. 10 жылдан асты халық мүддесі үшін жұмыс істеп келе жатырмын. Сондықтан әлі де халық мүддесі үшін жұмыс істей беремін. Гүлжанат Мақұлжанова, Нұржан Мұқанов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.
Кадрлық тағайындау. Облыстық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары тағайындалды. Бұл қызметті енді Гүлнар Тойлыбаев атқарады. Ол бұғанға дейін аталған саяси ұйымда төраға орынбасары қызметінде болды. Еңбек жолын 1989 жылы мұғалімдіктен бастады. Кейін Ескелді аудандық мәдениет, спорт және ішкі саясат бөлімдерінде бас маман болды. 2007 жылдан Нұр Отан партиясында идеология, қоғамдық саяси ұйымдастыру бақылау бөлімдерінде жетекшілік етті. Төраға орынбасары қызметін атқарды. Тағайындауға облыс әкімі Амандық Баталов арнайы келді. Гүлнар Тойлыбаеваға өңір басшысы жаңа қызметіне сәттілік тіледі, сенім білдірді. И халық бәрі осы назначениеге рахмет айтып отыр, да? Риза болып отыр, да, люди. Құтты болсын. Поэтому все нормально, ты заслужила, работай. Бүгінгі маған сенім артқаныңыз үшін шын жүректен алғысымды қабыл алыңыз. Мына осы жолда, осы баспалдаққа, осы жерге дейін жету үшін еңбек еттік. Ел үшін еңбек еттік, соның бәрін бағалап жатсыз, құрмет көрсетіп жатсыз, сондықтан да сізде көп құрмет көре беріңіз. Үкіметтің жекеменшік мектептер салу бастамасы жұмыс үстінде. Жыл соңына дейін елімізде инвесторлар қаржысымен 50 білім ошағы бой көтереді. Үш ауысымды мектептерді жоюға бағытталған жоба Алматы облысында да ілгері аталған бағытпен таяуда ғана Талғар ауданында 250 орындық жаңа нысан ашылды. Бұл Талғардағы тұңғыш жекеменшік мектеп құрылысы 2018 жылы басталып, жаңа оқу жылында пайдалануға берілді. Баста айырмашылығы білім ошағы бастауыш сыныптарға арналған, тереңдетіп екі тілде оқытып жатыр. Жеке-жеке партаға жайғасқан мына кішкене бүлдіршіндер мектепке қабылданған алғашқы топ. Оларды оқыту форматы мұнда 8 сағат. Заман талабына сай салынған білім ошағы үш қабатты, 14 арнайы пәндік кабинет жұмыс істейді. Оқу сауат ашудан бөлек мұнда балалардың инновациялық дамуына мән берілген. Оқушылар аптасына бір рет робототехника қосымшасымен ән би өнер үйірмелеріне қатысады. Ал мына бұрыш дарындағы шәкірттердің сабақтан тыс уақытта асығатын орны. Жазу сызудан жалыққан балалар осында келіп шүйіркелесіп кітап оқып миларын сергітеді. Бастауыш бірінші Б сыныбының бастауыш сынып мұғалімі болып есептелем. Мен ұстаздық жолымды осы дар инновациялық мектебінде бастағаным өте қатты қуанамын. Себебі осы дар инновациялық мектебі бізге жас мамандардың жан жақты жетілуіне көп деген жағдайлар жасап жатыр. Айта кететін болсам, ол бізге арнап тренингтер өткізіп жатыр. Қосымша өте тәжірибелі ұстаздардан біз білімдерін алып, солардың нұсқаулары мен өзімізге көптеген тәжірибе жинап жатырмыз. Талғар ауданында демографиялық өсім жоғары. Аймақта жылына 5000 аса бала бірінші сынып табалдырығын аттайды. Қазіргі күні 42 орта мектеп бар, төртеуі үш ауысымда бала оқытып жатыр. Олардың санын қысқарту үшін аудан орталығында тағы бір мектеп салынады. Құрылысы жүріп жатқан жаңа нысан 1200 орындық. Келергі 42-те қолданысқа берілет деп жоспарланған. Қазіргі таңда үш ауысымды оқып жатқан номер бірінші мектептің мәселесі толығымен шешіледі. Енді қалған үш мектепке келетін болсақ, Жаңалық ауылындағы 37-ші мектептің қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамасы дайын, сараптамадан өткізілуде. 2021 жылға ол мектептің құрылысын бастауға, құрылыс жұмыстарына қаражат бөлінетін болады. Алматы облысында бүгінгі күні 17 жекеменшік мектеп бар. Оларда 4129 оқушы оқытылуда. Жалпы ел үкіметі үш ауысымды және апатты мектептерді жою үшін кәсіпкерлер көмегімен білім ошақтарын салуды тапсырған болатын. Енді бірер жылда бұл бағыттағы оқу ордалар қатары көбейеді. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Енді шартарапқа тоқталса, Жапонияда жұмысын тік тұрып істейтін мамандарға жүре алатын орындық жасалды. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қауіпті індеттің таралуы мен шығуын зерттеуге көшті. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Коронавирус адамға қалай жұқты? Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қауіпті індеттің таралуымен шығуын зерттеуге көшті. 10 адамнан құралған сараптама тобы Қытайдың Ухан қаласына келді. Онда мамандар бір айға жуық болады. Бүгінде ковидтің шығу жайлы түрлі болжам бар. Бірі бұл аспан асты елінен бастау алды десе, кейбірі Еуропада шықты деген мәлімдеме жасаған. Ғалымдар індетті ең алғашқы жұқтырған тұрғындармен кездесіп, қайда барғанын, кімдермен тілдескенін анықтайтын болады. Бұл бар жаһанға ортақ мәселе болғандықтан сараптама тобында әртүрлі елдердің вирусологтары бар.
Ал оңтүстік Корея астанасы Сеулде ауруханаларында төсек орын тапшы. Билік науқастарды стационарда емес, қарапайым емханаларда қабылдап жатыр. Үкімет мекемелерді дайындап, жаңа орындар әзірлеуде. Десе де бұл мәселені түбегейлі шеше алмайды. Өйткені қалада індетті жұқтыру жағдайы көбейген. Билік барлық Сеул тұрғындарына тексеруден өтуге тапсырма берген. Себепсіз бас тартқандар заң алдында жауапқа тартылады. Жапонияда жұмысын тік тұрып істейтін мамандарға арнайы құрал жасалды. Жаңа құрылғы зауыт жұмысшылар мен хирургтер сияқты мамандарға арналған. Бірегей құрал адам аяғына арнайы белбеу арқылы бекітіліп, оның денесіне түсетін салмақты азайтады. Аяқтың талмауына көмектеседі, әрі онымен жүруге де болады. Жапонша жүре алатын орындық деп аталатын аппараттың салмағы 2 келі. Ғалымдар оны жоғарыда сатылымға шығаруды көздеп отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Жетісу телеарнасы. Елімізде қайырымдылық жаршысы марафоны басталды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы зекет қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен бір мезетте жағдай жұтаң жетісулық 400-ден аса отбасына көмек көрсетілді. Мешіт жамағаты азғамтылған көп балалы тұрмыс жағдайы төмен әр шаңыраққа салмағы 18 келі болатын азық түлік қорабын таратты. Онда адам өміріне бірінші қажеттілік тағам түрлері қамтылған. Жалпы игі шара Тайқазан жобасы аясында ұйымдастырылды. Айта кетейік, бүгін еліміз бойынша бір мезетте 9000-ға жуық отбасына көмек көрсетілді. Осы жақында мешітке өтініш беріп едім. Міне уже жақын күндері сразу келіп тұр. Алла бұйырса міне азық түлік алып келіп тұр мешіт тарапынан. Ол кісілерге де алғысым шексіз. Енді бір ай болмаса да осы 10 күн 20 күнге осы азық түліктер жетеді. 4 балам бар өзімнің. Күйеуім бар, күйеуім жалғыз жұмыс жасайды үйде. Квартирада тұрамыз осылай. Үлкен рахмет осы кісілерге көмек беріп жатқанына. Біздің мешіттеріміз әрқашан карантин кезінде де қайырымдылық істерімен көптеп айналысты. Біз 2020 жылға жасалған қайырымдылықтарға қарайтын болсақ, Талдықорған өңірі бойынша 187 миллион теңгенің көлемінде әр түрлі деңгейде қайырымдылықтар жасалыпты. Оның ішінде жаңа 20 отбасына берілген үй бар, тағы да басқа да осындай қораптармен, қоржындармен әзірленген қайырымдылықтар. Жетісулық жасөспірім боксшылар Талдықорғанда бас қосты. Олар облыс орталығында 10 күн бойы оқу-жаттығу жиынын өткізеді. Артынша Жезқазған қаласында жалауы желбірейтін Қазақстан чемпионатына қатысады. Кеңейтілген дайындық жастар спорт сарайында ұйымдастырылды. Ел біріншілігінде бас жүлде негізгі үміткерлердің бірі Жасұлан Абдолда. Ол 6 жылдан бері бокспен айналысады. 16 жастағы былғары қолғап шебері 63 келі салмақ дәрежесінде сынға түспек. 2 жыл бұрын Азия чемпионатының қола жүлдегері атанды. Биыл елшілігі жарыста топ жарып, әлем біріншілігінде ел намысын лайықты қорғасам дейді. Қазір жаттығулар өте қарқынды. Таңертең кешке 2 уақыт Қазақстан чемпионатына алдыға мақсаттарымызға жету үшін өте күшті дайындап отырмыз. Көбірек жаңағы жүкпен қолда. Кешкісін жекпе-жек парда бірімізбен. Қазақстан чемпионаты 14 түрлі салмақ дәрежесі бойынша өтеді. Яғни боксшылар 44-тен бастап 80 келіден жоғары салмақта өзара мықтыларын анықтайды. Қазір жерлестеріміз бабына келіп қалды. Оқу-жаттығу жиыны аяқталған соң спортшылар жарысқа толық дайын болады дейді жаттықтырушылар. Басты мақсат командалық есепте топ жару. Балалар бәрі призер Қазақстана, призер Азия, чемпион Қазақстаннан балалар ғой. Новичок балалар емес, уже опыты бар балалар. Абдулда Жасұлан, Хаметов Нұрбол деген, Меден Шыңғыз деген, Ембенгер Сакен деген балалар содан күтеміз енді. Спортшылар жаттығуда жүрсе де, жиі рингке шығып өзара жұдырықтасып шеберлігін сынап тұрады. 66 келі салмақ бойынша Шыңғыз Меден облыста үздік екендігін бұл жолда дәлелдей білді. Өткен жылы Қазақстан чемпионы атанған Шыңғызға биыл да үлкен үміт артылып отыр. Бабы мен бағы қатар шапса, ел біріншілігінен де жүлдемен оралары сөзсіз дейді мамандар. Жарысқа толықтай дайынбыз, физикалық тұрғыда да, психологиялық тұрғыда да бәрі жағынан дайынбыз. Мен жарысқа қатысқан кезде Геннадий Головкин ағамызға екте бокстасам. Боковой, встречный соққылар және ішке соққылар. Жетілдіріп жатырмын. Алматы облысының жасөспірімдер құрамасы 10 күннен соң ел біріншілігіне қатысады. Қазақстан чемпионаты Жезқазған қаласында қаңтардың 25-і мен 30-ы күндері өтеді. Онда жерлестеріміз үздік шығып жатса, халықаралық жарыстарға қатысу құқығына ие болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Келер күні қауышқанша аман болыңыздар.